осы жұмада. Инвестиция тек қана ақша деп қана ойлауымыз мүмкін да? Бұл үлкен бізде бүгінгі проблема. Инвестиция бізге не үшін қажет? Біз жаңа ерада тұрмыз. Сол орайда атқарылып жатқан жұмыстар. Инвесторлар тартындар деп жатыр, бірақ біз керісінше аспектіні қолға аламыз. Кемшіліктер. Басымызға таяқ тиді негізі. Мен толық келісемін. Жетістіктер. Тікелей шетелдік инвестициялардың көлемі артқан. Біз шетелге әлі де көңіл бөле бермеуіміз керек. Қоғамдық кеңес. Бір ойға барлығымыз келістік. Мұрат Әбеновпен бірге.